Құрметті көрермен, эфирде орта толсын айдары. Бүгінгі тақырыбымыз жұмыспен қамту орталығының жұмыс барысымен таныстырамыз. Сонымен қатар бизнес бастау 2022 жобасымен де тыныс тіршілігімен қазір сіздерді құлақтар ететін боламыз. Студия қонақтары Шымкент қаласы әкімдігі халықты жұмыспен қамту орталығы директорының орынбасары Бекзат Толбаев мырза. Және осы бизнес бастау жобасы арқылы грантты жеңіп алғандардың бірі, яғни алғашқы этапта биылғы грантты нақтырақ түсіндіріп өтейік. Жасын Қарсақбаев, қош келдіңіздер, қалдарыңыз қалай? Қайырлы күн, Шымкент қаласының тұрғындары, құрметті жерлестер, шақырғандарыңызға рахмет үлкен. Сіздерге рахмет, осындай қауырт жұмыс арасында уақыт бөліп, халыққа ақпар беруге ашықтықты қолдағандарыңызға алғысымызды білдіреміз. Алғашқы сұрағым осы, өздеріңізге түсінікті болғандай, бизнес бастау жобасының биылғы ерекшеліктерін білгіміз келеді, яғни қандай өзгешеліктер бар алдыңғы жылдарға қарағанда? Иә, рахмет. Биылғы жылға 2022 жылғы ағымдағы жылдың 25 шілдесінен бастап, бастау бизнес жобасы кәсіпкерлік негіздеріне жаңа форматта іске аса бастады. Оның ерекшеліктері, өзгешеліктері алдыңғы еңбек мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде бұл бастау бизнес жобасын ұлттық атамекен кәсіпкерлік палатасының жергілікті деңгейдегі өкілдері, яғни филиалдары, оқытушылар арқылы офлайн режимде және онлайн режимде оқытатын болатын. Қазіргі ерекшелігі бұл бір орталықтан Skills еңбек.kz платформасы арқылы бір орталықтан онлайн негізде оқытатын болады. Оның себебі не де болды, яғни өзгертудің ашықтықты, мөлдірлікті қамтамасыз ету үшін бе? Менің өзім ойымша, оның тиімділігі жаңағыдай қабілетіне қарай 14 күнге дейін, яғни өзі 12 модульден тұрады. Әр жаңағы қатысушы өзінің үйінде ыңғайлы орында отырып, 14 күнге дейін қанша уақытта оқып аламын десе де өзі біледі. Жаңағыдай қабілетіне қарай уақытты тиімді пайдаланып, сонымен қатар жаңағыдай көп адамға өз ыңғайлы деп ойлаймын. Ал кейбір адамдарда бар арасында келіп жатып жаңағыдай қарапайым, яғни әлеуметтік осал топтағы азаматтар грантқа қатысады ғой. Сол азаматтар бұрынғыны да ерекшелігін айтып кетеді жаңағыдай. Біз тікелей қатысатын едік. Адамдармен жаңағы оқытушыларға өзіміздің ойымыздағы сұрақтарымызды қоятын едік деген сияқты. Бірақ жаңағы мемлекет жаңағыдай мемлекеттік бюджетті де бір жағынан бұл тиімді пайдалану. Алдындары кезінде әр өңірде жаңағы атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасының астынан жаңағыдай оқу орны ашылып, оқытушы жалдап, здание алып, солай бюджетке ауқымды жаңағыдай қаржы жұмсалатын еді ғой. Ал қазір тек бір платформамен жаңағыдай оқытушының қатысуынсыз ақ платформамен онлайн негізде оқуға болады. Бір жағынан бұл мемлекеттік бюджетті тиімді пайдалануға пайдалану деп есептеймін. Керемет. Бірақ бәрібір де офлайн оқуды жөн көретін азаматтар онлайнға қатысуға ниеті болмай қалып, ондай жағдайлар болған жоқ па? Жоқ, бұл жерде барлық жерде барлық жаңағыдай қазір оқуын қанша адам бастап кетті, 2000-нан аса азамат бастап кетті. Барлығы түсінікті, белгілі деңгейде 50 минуттай ма, видео, әр модульде видеоролик бар, барлығы түсінікті. Ол модульді өткеннен кейін жаңағыдай өз деңгейін тексеріп тест тапсырады. Ол тестті жаңағыдай 70% кем жинамау керек. Егер жаңағыдай 70%-тен кем жинаған жағдайда екі рет қайта тапсыру мүмкіндігі бар. Керемет. Расында да үйде отырып, ешқандай уақытта кетпейді екен, басқа да шаруалармен айналысып тыңдауға болады ғой, роликтерді. Керемет. Енді бүгінгі кейіпкеріміз Жасын мырзадан да сұрайық. Осы екінші тарап, яғни биылғы жобаға қатысқан екенсіз, грант жеңіп алған екенсіз, өзіңіздің кәсібіңіз туралы айтып берсеңіз, қалай болды, неден бастадыңыз, осы жобаның тиімділігі туралы бәлкім айтарсыз?
жобаның тиімділігі туралы айтар болсақ, жобаның тиімділігі қазір бизнес бастап жүрген азаматтарға өте пайдасы көп деп ойлаймын. Алыс бармай өзімді айтар болсақ, сол жобаның арқасында жұмысымды ары қарай дамытып, керек құрал жабдықтарды алып отырмын. Сонымен жұмыс істеп, жұмысымыз үлкейтіп отыр. Бұрыннан бері осы кәсіппен айналысасыз ба? Жасыңыз қаншада? Қандай кәсіппен айналысасыз? Нақтырақ айтпай ма? Бұрыннан бері осы кәсіппен айналысқан, біраз жыл болды айналысып жүргенмен. Қазір енді заманауи технологиялар шығып кетті, неше түрлі оборудованиелер шығып кетті. Соларды алып әйтеуір дамып отыр, былай айтқанда. Өзіңіз сияқты кәсіп бастағысы келетін азаматтарға кеңес бересіз бе осы бағдарламаға қатысуға? Әрине, кеңес береміз. Енді үкімет жағынан мүмкіншілік қой, бизнес бастаймын, жұмыс жасаймын деген адамдарға. Сонымен қатар мен қоса кетейін, бұл кісі өзінен бөлек екі азаматты жұмыспен қамтып отыр қазір таңда. Иә, солай ғой. Солай. Керемет, уақыт өте келе кеңейте беруге де болады. Солай үлкен кәсіпкер болып кетерсіз бәлкім. Болады. Жоғары да бар, жоспарда бар алда. Жақсы, Бекзат мырза, енді жобаға қайта оралсақ, қандай критерийге сай келетін азаматтар қатыса алады? Қандай критерий? Бастау бизнеске ма, или грантқа? Қандай критерий? Бастау бизнеске. Кез келген жаңағы жұмыссыз мәртебесі бар азаматтар қатыса алады. Сонымен қатар кәсібін жаңа бастаған кәсіпкерлер, сонымен қатар бұрыннан дөңгелетіп жүрген кәсіпкерлер, сонымен қатар жаңағыдай зейнеткерлік жасқа жақындаған, жұмысынан айырылған азаматтар, тағы сол сияқты азаматтар қатыса алады. Бірақ бұл айта кететін жайт, бұл бастау бизнес жобасын қатысып, жаңағыдай барлық деңгейден өтіп, қолына сертификат алған азаматтардың барлығы грантқа қатысады деген сөз емес. Бұл, яғни, өзінің қарыз, бұл бизнестің негіздерін үйреніп, кәсіпкерлікті қалай жүргізуді үйреніп, сонымен қатар бизнесін бастауға бастайын деп жатқан, кәсібін дөңгелеткелі жатқан азаматтарға бұл көптеген көмегі бар. Өзінің қаржысынан бастаса да, сонымен қатар бізде қазір шағын және орта бизнесті дамытуға көп мүмкіндіктер бар ғой. Сол сияқтына кәсіпкерлік басқармасының гранттарын алуға да, алар кезде де өзінің кәсібін дөңгелету. Сонымен қатар шағын несиелер бар, жеңілдетілген субсидиялар бар, солардың барлығына бастау үшін бұл бизнес бастаудың көмегі өте көп. Бірақ грантқа қатысу үшін өзінің ережесі, өзінің қатысатын санаттағы азаматтар бар. Бұл бастау бизнесті жаңағыдай, бастау бизнесті оқып сертификат алған азаматтардың барлығы қатыса алмайды. Кімдер қатыса алады? Грантқа ма? Грантқа белгілі бір категориядағы азаматтар қатыса алады. Бірінші кезекте 29 жасқа дейінгі жастар, жасөспірім жастар. Одан кейін әлеуметтік осал топтағы, яғни атаулы әлеуметтік көмек алушы отбасылар, мүмкіндігі шектеулі азаматтар, мүмкіндігі шектеулі асыраушы ата-ана, яғни жаңағыдай әлеуметтік төлем алатын. Сонымен қатар қандас мәртебесі бар азаматтар, сонымен қатар асыраушысынан айырылған жаңағы отбасының мүшесінің бірі, сонымен қатар кімді айтпай кеттім. Сол секілді азаматтар қатыса алады. Осы грант алғандардың арасындағы мөлдірлікті, ашықтықты қамтамасыз ету үшін қандай жұмыстар жасалады? Тексеру деген сияқты сондай бола ма? Яғни грант ашық, барлығына әділетті. Көптеген қазір кешеде басқарма басшысы баспасөз өкілдеріне брифинг берді, ол жерде де айтты, қазіргі таңда осы сәтті пайдаланып көп алаяқтық жолға барып жатқан кісілер көп, оған алданбауға шақырамыз. Яғни бұл жерде барлығы ашық. Әр жұмыспен қамту, бізде 4 ауданда 4 жұмыспен қамту орталығының бөлімшелері бар. Сол жерге келіп толық тегін ақпараттарды алып, осының барлығын қалай өтуге болатындығын естуге болады. Сонымен қатар жаңағы басқарма өкілдері болсын, орталық өкілдері болсын, арнайы жаңағы гранттың комиссияның шешімі арқылы жаңағыдай грант алушының анықталады. Ол комиссияның мүшелерінде мүлде жаңа басқарманың орталықтың өкілдері жоқ. Ол жерде төрағасының өзі жаңағы мәслихаттың депутаты, сонымен қатар ол жерде журналистер бар, блогерлер бар, әртүрлі қоғам өкілдері бар, сонымен қатар әртүрлі лауазымдағы азаматтар бар. Ол жерде түрлі саладағы азаматтар бар.
ол жерде жанағыдай ешкімнің сеп, бұл біздің орталықтың басқарманы ешқандай септігі жоқ. Тек қана хатшы ғана орталықтың өкілі, ол хатшының тек қана өзінің жанағы жұмысын ғана атқарады. Сол себепті ол жерде ешқандай теріс нәрсе жоқ. Мхм. Ал микроқаржыландыру деген сөзді оқып қалдық. Yeah. Ол не? На, жанағы бастау бизнес жобасын тамамдаған адам, жаңа сертификаты бар адам, на микронесиелерге де қатысады. Ол мына кәсіпкерлікті дамыту ұлттық жобасы шеңберінде, бірақ бұл не жаңағы шағын несиелер, жаңағы екінші деңгейлі банктер, сонымен қатар микрокорпоративтік ұйымдар арқылы беріледі. Оның администраторы біз емес, оны нақты ақпарат алам деген тұлғалар болса, атамекен бизнес палатасының астында жаңағы Заңғар деген бизнес-центр бар, сол жерде фронт-офис бар, бизнеске арналған үкімет деген. Сол жерден толық ақпарат алса болады, оның администраторын кәсіпкерлік басқармасы. Керемет. Енді Бекзат Мырза, соңғы қорытынды сұрағымды қойып өтейін, осы Қазақстанда, жалпы Шымкентте шағын және орта кәсіпкерлік қаншалықты дамып жатыр, осының темпі туралы өзіңіздің ойыңызды білсек, жеке көзқарасыңыз болсын, көріп жүрсіз енді жұмыс барысында, сосын Жасын Мырзаға да. Президентіміздің өзі айтады әр сөзінде, жаңағы Қазақстан Республикасының экономикасын дамуының бірден бір септігін тегізетін нәрсенің бірі ол шағын орта бизнесті дамыту, сонымен қатар бізде ауыл шаруашылығын дамыту. Сол себепті қазір мемлекет деңгейінде шағын орта кәсіпкерлік қарқынды дамып келе жатыр. Осыған жаңағы жеке кәсіпкерлерге қолдау мақсатында мемлекеттен түрлі қолдау бағдарламалары бар. Оның бірі қайтарымсыз өтеусіз негізде берілетін 400 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде берілетін грант айтуға болады. Сонымен қатар шағын несиелер бар, жеңілдетілген әртүрлі көп бағдарламалар, 5 миллионға дейінгі гранттар бар. Қазір мемлекет тарапынан жаңағы шағын орта бизнесті дамытуға көптеген қолдаулардың түрлері бар. Жасын Мырза, сіздің ойыңызды білсек, мемлекет қаншалықты қолдап жатыр сіздерді? Енді мемлекет жұмыс жасаймын деген адамды барынша қолдап жатыр. Дамимын деген кәсіпкерлердің жағдайын жасап жатыр. Менің ойымша былай статистиканы қарап, былай ақтарып көрген емеспіз де, бірақ менің ойымша көп сияқты. Жақсы қолдап жатыр. Өз көзіңіз көріп жүргендер көп қой. Көріп жүргендер көп. Жақсы. Рахмет, студияға келіп сұхбат бергендеріңізге, көп уақыттарыңызды алмай қояды. Қымбат көрермен, осымен айдар жабық, арнадан ауыспаңыздар.